Отандық әуе компаниялар ақшқа ұшуға дайын емес. Бұл туралы салаға жауапты министр Бейбіт Атамқұлов мәлімдеді. Екі ел арасындағы тікелей әуе қатынасын құру 2019 жылдан бері талқылануда. Үш жылға созылған келісөз жемісін беріп, мәжіліс бірден мақұлдады. Алайда бұл шаруа мұнымен бітпек емес, рұқсат бар болғанымен ұшақ жоқ болып шықты. Толығырақ келесі материалда. Қазақстандықтар енді ақшқа тікелей рейспен баралады. Бүгін мәжіліске келген министр Бейбіт Атамқұлов осындай сүйінші хабармен бөлісті. Елорда Алматы тұрғындармен бірге өзге өңірдегі азаматтар да мұхит асуға мүмкіндік бар. Кез келген қазақстандық әуе компаниясы үшінші елдерге жолаушыларды жеткізу және әкелу құқығымен Қазақстанның кез келген қаласынан Америка Құрама Штаттарының кез келген қаласына рейстер бойынша шексіз санмен жолаушылар тасымалын сондай ақ жүк тасымалды орындай алады. Жақында ғана халықаралық азаматтық авиация ұйымының сертификаты берілген, ақш тарапынан да дәл сондай рұқсат қағаз қажет, ол үшін арнайы тексерістер жүргізіледі. Тасымалдау үшін Air Astana мен Скат компаниясы таңдалғанмен, олар артылған жүкке дайын болмай шықты. Біздің екі компания ұшақтарды сатып алу үшін келісім жасалғанын айтты. Бірақ қандай марка екені бізге беймәлім. Пандемия кесірінен нарық тоқырауға шырады. Ол тек шамамен 2024 жылға қарай қалпына келеді. Қазір ұшақ алуға компанияларда ақша жоқ. Боинг пен Айрбас ұшақтарын алып, қауіпсіздік сертификатын иемдену үшін әуе компаниялар 3 жыл сұраған, яғни ақшқа сапар 2025 жылы ғана мүмкін болады деген сөз. Соңғы 2 жылдың ішінде 164 мың қазақстандық мұхит асқан. Жыл санап олардың саны артуда, жалпы 60 елге тікелей әуе бағыт ашылған. 39 мемлекетпен 2 жақты келісім бар. Алдағы уақытта бұл қатарға енді ақшта қосылмақ. Арай Сүгірбай, Айзат Қайырлыбекқызы, Атамекен Бизнес арнасы.